Ata zaңның арқасында еліміздің мемлекеттік тұғыры нығайып, басқару тетігі бір жүйеге келді. Алматы қалалық қоғамдық кеңесінің төрағасы Алтынай Көбеева осылай деді. Сондай-ақ мәслихат депутаты азаттықтың айғағы болған конституцияның мүмкіндігін барынша пайдалану қажет деп кеңес берді. 1995 жылы жалпы халықтық референдумда бәріміз дауыс бердік. Былтырда конституцияға өзгеріс енгізуге ат салыстық. Сол уақыттан бері атазаң халық пен мемлекет арасындағы коммуникативтік күшке айналды. Конституция біздің құқығымыздың кепілі деп сеніммен айталамын. Құқықтық мемлекет орнатып, әлемнің өркениетті елдермен қарым-қатынас қалыптастыру ата заңның аясында атқарылып жатқан жұмыс. Елімізде жүргізіліп жатқан ірі реформаларға қатысты саясаттану ғылымдарының докторы Мадина Ақсақалованың пікірі осындай. Мұның барлығы демократиялық мемлекетімізге демеу болды. Менің ойымша атазанға 6 мәрте енгізілген өзгерістің бәрі айтарлықтай серпін әкелді. Елімізде татулық пен ынтымақтастық та конституцияның көмегімен қалыптасты десем қателеспеймін.